Түркістан облысының оңтүстік аймақтарында қуаңшылық басталды. Наурыз бен сәуірде жауын аз болып, күн күрт ысып кеткендіктен енді бой көтере бастаған көктің буыны қатпай жатып қурап қалды. Салдарынан орылған шөптің бағасы 2-2,5 есе қымбаттады. Өрісі тарылған ауылдағы ағайын төрт түлікке азық тауып берудің қиындағанына алаңдаулы. Сатайын десе мал арзан, шайын десе шөп жоқ. Келес, Шардара, Мақтарал мен Жетісай аудандарында төрттүліктің аузы биылдыққа көк көтеген жоқ. Шөп әлде қашан қурап қалған, жердің шаңы шығып жатыр. Онсыз да қыстан қысылып шыққан малдың алды қазір көтерем бола бастаған. Судан біраз жылдан бері жиған малын шетінен сатып жатыр. Бүгінгі базарға тағы 10 қозысына келіпті. Өйткені енді бірер күнде малдың бәрі өрісі таусып, қолға қарайын деп тұр. Амал қалмаған шаруа ересек малын аман алып қалу үшін әлі жетілмеген төлін ажыратып сатуда. Қырда жүрген қойлардың күйі жоқ. Қозыларын амалжық сатып отырмыз. Жылда 40-45-ін сататын едік, жетілдіріп барып. Қазір амалжық майдасы бар, ірісін бәрін сатып отырмыз. Өйткені оны сатпасақ, қой жаңағыдай азып, қыстың күні шөп жоқ, жем жоқ. Құлайды, алмал жоқ. Өлтіріп алғанша сатып отырмыз. Мал базарында қазір ұсыныс пен сұраныстың арасы алмағы алшақ. Әсіресе ірі қара мен жылқыны сату қиын. Малдың дені арық тұрақ. Сатушы көп болғанмен алушы аз. Соған лайық баға да төмен. Ал керісінше шөп базарында сауда қызып тұр. Жоңышқаның алғашқы орнынан сығымдалған бір буманың ең арзаны 1000 теңге. Бірер айда тағы қымбаттап кете ме деген қауіп те жоқ емес. Полияда диқандар 800 теңгеден беріп жатыр. Барып алып келеміз, күрішігіміз бар 40 теңгеден, бір үштігін 40 теңгеден артады. 20 теңгеден посредниктерге береміз бұны. Посредниктер арада, посредниктер ақша істеп жатыр. Шаруалардың дені жергілікті билік әлі де болса шөптің бағасын тұрақтандырып, қосымша жайылым жер қарастыратын шығар деген үмітпен жүр. Бірақ онысы ақталмайтын тәрізді. Бұған ешқандай қолдау шаралар көрсетілмеген, мемлекеттік қолдау. Шаруаларға көмек жоқ, қысқаша айтқанда. Мемлекеттік қолдау жөніндегі тыңайтқышына қолдау бар, басқа қолдау жоқ. Облыстағы төрттілік саны 6 миллионнан асқан, ал жайылымдық жер небәрі 612 мың гектар ғана. Бұл қажеттіліктен 25 есе аз, ал 152 елді мекеннің маңында мүлдем мал жаятын жер қалмаған. Түркістан облысынан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.